ойдан шығады, өзімді өзім ұмытып, көңілім әнді ұғады, жүрегім бойды жылытып. Эфирде халқымыздың ән мұрасын, рухани құндылығын дәріптейтін Күміс көмей музыкалық танымдық бағдарламасы. Біз хабарды Хакім Абайдың әндеріне арнауды жөн көрдік. Абай топырағынан арнайы келген Қайрат Қабышев біздің бүгін ортамызда. Қайреке, қош келдіңіз. Қош көрдік. Сіз Жәнібек Кәрменовтей асыл әнші ағамыздың төл шәкіртінің соңысыз. Осы Жәкең, ақынды пір тұтқан ұстазыңыз Абай әндері туралы қандай ғибратты әңгіме айтушы еді? Күміс көмей атты бағдарламаларыңызды ұлы Абай атамыздың 175 жылдық мерейтойына арнап отыр екенсіздер. Той құтты болсын деймін. Ал енді Жәнібек ағама келетін болсақ, ол кісінің арасында шәкірті болғандар ма, болмағандар ма дейді. Мен өзім қуанамын, кенен шәкіртімін мен. Енді ол кісі айтатын, өнерімізде 5 мектеп бар ғой. Бірақ та олай бөлетін болсақ, Қазақта мектеп көп, Ақан бір мектеп, Біржан бір мектеп, Абай бір мектеп дейтін, Мұхит бір мектеп деп. Сондықтан айтатын осы Абайдың мектебіне терең отыру керек. Оны жасын келгенде ғана қатты айтуға айта аласың деп. Өйткені жас өспірім болып оқуға түскен кезде Абайдың әнін айту мүмкін емес дейтін. Ертең сендер жастарың кеп бір 40-қа 30-ға асқан кезде сол кезде шіркін тыңдаса дейтін. Сондықтан міне Жәнібек ағамыздың сондай Абай атамыздың әндерін үйреніп қалдық. Енді сол ұстазымызға еліктеп, сол кісіге жетуге тырысып, Абай атынан әндерін орындап жүрміз. Бүгінгі мен осындай Күміс көмей атты бағдарламаңызға сол Абай атамыздың 8 ақ әнін алып келдім. Соны орындап беруге рұқсат етіңіздер. Мархабат, олай болса сахна төрі өзіңізде. Жартас, бір жартас, қалып кетер төт қа.
жау байқамас. Қайнайды қаның, ашиды жаның, мінездеріне көргендей жігерлен сілкін, қайраттан бекін деп насихат берген дау. Ұятсыз, арсыз, салтынан қалғып та кетер артынан. Атадан алтау, анадан төртеу, жалғыздық көрер жерім жоқ. Ағайым бек көп, айтамын ептеп, сөзімді ұғар елім жоқ. Оласындай бақсының жалғызда қалдым тапшының. Хакім Абай қазақтың музыкалық өнеріне жаңашылдық әкелген композитор. Оның әндерінен өзіне дейін ешбір сал серінің әндерінде кездеспеген 6-8 буындық ырғақ бар. Тозған елдің тағдырына деген ауыр күрсінісін бойы болған әнінде сатиралық жанрда айшықтаған. Сахна төріне әнші Бекзат Әбілдинді шақырамыз. Ойы болған сөзі жылман, кімді көрсем мен сонан. Бетті бастым, қатты састым, тұраға аштым жалма-жан. Өз ойында, тал бойында пендесі түзде мырзаң үйді сырдан сөзі қалжың еркесі. Бас құрысы, мал сұрасы бермеген мен кетісер. Адам аулап, сыпыра саулап, ойды жаулап жетісе. Сөз қыдыртқан, жұрт құтыртқан, антын арын саудалап, бұтты шашты үй санатты, байдан атты алмалап. Сөз ұғарма, сөз ұғарма, сыпра жылман жел бұлас. Айтты күнді алды берді, енді күндім өзім аз. Енді күндім өзім аз. Абайдың мұрасы – ақылдың кені, жанның азығы. Рухын байытуға пейілді, жаны шөліркеген әр бір жан Абайдың тұнық тұмасынан өзіне қажетті асылын табады. Қазақтың композиторлары Абай өлеңіне ән жазуға құштар болған. Өзгеге көңілім тоярсың өлеңіне Әбілахат Еспаев та, Сыдық Мұхамеджанов та ән жазған көрінеді. Алайда автордың өзінің осы өлеңге жазған әні бар екен. Ереке, осы жайында бізге әңгімелеп берсеңіз. Негізінен бұл әнді жалпы Затаевичке жеткізген Қарқаралы өңірінің тумасы Мұсылманқұл Әбсалықов деген әнші екен. Енді ол кісі өзі жалпы Абай шығармашылығымен сондай бір қанық болған, әрі Абайдың өлеңдерін өзінің бір кішкентай шағын қойын дәптерінде сақтап жазып жүрген, көзінің ағымен қарасығындай қорып, ерекше құрметтеп жүрген. Былай айтқанда Абайдың үлкен фанаты болған ғой, қазіргі тілмен айтқан. Сол кісі Абайдың осы Затаевичтің жинағына
өзгеге көңілім тоярсын деген өзінің сөзімен, әнімен жазылған осы әнді берген екен. Бірақ Затаевичте бұл әннің атын өлеңді қайтып қоярсын деп берген. Мен осыны нотадан шығардым да, соны енді орындап айтып жүрмін. Олай болса, өзіңізден осы әнді күтейік. Жақсы. Зарла қызыл түн, қара көңілім оялсын, жыласын көзден жасақсын, омырауым боялысын. Жылай жырлай өлгендей, арттағыға сөз қалысын. Сайрада зарла қызыл түн, қара көңілім оянсын. Жыласын көзден жасақсын, омырауым боялысын. Жыласын көзден жасақсын, омырауым боялысын. Сәулепай, әңгімені Абай атамыздың аудармаларына бұрсақ, әсіресе ән боп өрілген Татьянаның хат туралы айтып берсеңіз. Абай атамыздың аудармалары енді бұл өз алдына бір үлкен әңгіме ғой. Жаңа айтып кеткен Гетенің Лермонтов арқылы аударған «Қараңғы түнде тау қалғыва», иә, қаншама Крыловтан аудармалары кезінде мектепте жаттаған. Ал енді Пушкиннен аудармаларының ішіндегі бұл «Шоқтығы биігі» Евгений Онегин романы. Енді бұл өлең түрінде жазылған роман ғой. Біздің қазаққа осы романды Абай атамыз аударған кезде, мен ойлаймын, бұл бір тосын, бір халыққа мүлдем бұған дейін белгісіз дүниелерді ашты деп. Себебі Евгений Онегинге Татьяна өзі ғашық болады ғой. Сосын кейін Татьяна өзі хат жазады. Біздің қазақ қыздарында ол мүлдем болмаған дүние ғой. Қазақтың қыздары еш уақытта бірінші жігітке өзі сөз салмайды. Еш уақытта хат жазбайды. Солай ғой. Ал енді мына жерде бұл орыстың өзінің бір ұлттық менталитеті, психологиясы. Татьяна Онегинге ғашық болып, өзі оған хат жазады. Содан кейін барып, кейіннен өмір өтіп кеткеннен кейін барып, Онегин енді қайтадан қол жетпей қалады ғой Татьянаға. Көрдіңіз ба, бұның барлығы негізі бізге басында ол жат көрінген болар деп ойлаймын. Бірақ Абай атамыз осыншалықты қазақландырып жібергеннен болар деп ойлаймын, Татьянаны тәтіш деп атайды екен. Содан бұл әнді тәтіштің әні деп айтып кеткен екен. Соншалықты жақын тұтып кеткені, шынында да енді бұл Онегин романы бұл ерекше дүние ғой. Бұны енді оқыған әрбір адам жанменен түсінеді деп ойлаймын. Ал енді бұл әннің негізінде 6 түрі бар деп айтады. Татьянаның әні бізде жиі айтылады. Бірақ бір қызығы, Онегиннің әндері бар дейді,
Оны тіпті Тұрағұлдың қызы Мәкен апамыздың орындауында да бар көрінеді. Бірақ мені таңғалдырған нәрсе, неге біз Онегиннің жазып қалдырған хаттарына жазылған әндерді орындамаймыз деп. А Тәтіштің әнін бәрі орындайды. Мен негізі бұл әнді Жәнібек Қарменовадан үйренген едім кезінде. Сондықтан біздің қазақпенен үндесіп кеткен оның жанын, Татьянаның жанын түсінудің өзіне мен ойлаймын бір ұлылық керек деп. Мінекей осы жағынан келген кезде Абай атамыз нағыз жаңашылдық романды жаңашылдықпенен біздің халқымызға жеткізді. Тамаша. Өте керемет. Көп рахмет әңгімеңізге. Олай болса, сіздің орындауыңызда осы әнді сұрасақ. Енді мен бұл әнді Абай атамыздың кезінде үшекті домбыраменен ән айтқанын жалпы көпшілік біледі. Бірақ өкінішке орай енді бүгінде бәріміз екішекті домбыраменен айтып, осы үшекті домбыраны көп әнде пайдалана бермейміз. Енді Жарқын Шәкәрімов ағамыз қаншама күйлерін орындап кетті. Енді сіздерге осы Тәтіштің әнін, яғни Татьянаның хатын үшекті домбыраменен, Абай атамыздың өзі айтқан домбыраменен шырқап берсем деймін. Тамаша. Аудармалары ақынның өзегін жарып шыққан төл туындылар іспетті ой айтпек. Солай Айгүл. Бұл енді Абайдың Лермонтовтың аудармасы қараңғы түнде тауға алып әні туралы үлкен ақпарат айтылып жүр. Енді оны ең алғаш рет айтқан осы Абай танушы Тұрсын Жұртбай ағамыз Германияда Гёте мұражайында
осы таңертең келген жұмысшылар жұмыс бастар алдында осы әнді тыңдап, содан кейін жұмысқа шығады екен. Иә, солай екен. Мынау музыканың ұлтқа, тілге бөлінбейтіндігін бір дәлелі. Енді мына орыс болсын, қазақ, неміс осы үшеуінің бір арнаға тоғыстырған осы қараңғы түнде тауғалығы әні. Бұл енді қараңғы түнде тауғалығы әнін мен өзім ұстазым Қайрат Байбосыновтан үйреніп едім. Сол әнді қазір орындап берсем. Мархабат, онда сахна төрінде өзіңізді күтеміз. Қазақтың мың әні жинағына Абайдың «Сен мені не терсің» әні әнші Перизат Тұрарованың орындауында енген екен. Осы әнді қабыл алыңыздар. Сахнада Перизат Тұрарова. Өз жөніңмен сен кетерсің. Кім білер ертеңді, өлім айтпас келсе қайтпас кісіге. Бүгінгі күн бармын, жолдас еттің сен бөтенді. Ғашықтың
жол. Жетсең жеттің, жетпей өттің, не болды? Арман өмір өтті, ойлар мекен бір мен ол. Білесің сен зерек, мен пендеңе болды деме кел қарас. Ешкім сөгіс айтпас, рахым қылсаң кел ертере. Сен аттың жөнсіз оқ, Тәңір қазы тас таразы тентекті. Сұрамас деп қалма, серт бұзғанның біл орны жоқ. Өзіңнен қарасай, көңіңнен қаласай, бітпейді әуштерің қаштың жарасай, бітпейді әуштерің қаштың жарасай. Қазақтың баласай, бар деймес деймер, адам деймес баласай. Жүректен қозғайын, әдептен озбайын, өзіне білген көшсөйдіп созбайын, зерттеушілер Абай атамыздың 70 шақты әні бар деседі, бірақ бізге осы уақытта 12-13 әні ғана жеткен екен. Біз білетін бүгінгі Күміс көмей бағдарламасына ереке өзіңіз Абайдың біз естімеген бір әнін әкеліп отырсыз. Осы туралы бізге айта кетсеңіз кеңірек. Енді Абайдың ең алғаш әндері енді төңірегіндегі жаңа Әлмағамбет, Мұқа секілді жаңа Мұхамеджан секілді әншілер арқылы жалпы халыққа тарады ғой. Онан кейін ең алғаш жалпы Абай әндерінің қатқа түсуі 1919-22 жылдар арасында мынау қазіргі Ақмола өңірінде Альвин Бенбойс деген австриялық музыка зерттеушісінің алғаш нотаға түсіруімен, ең бірінші сегіз аяқпен Татьянаның хаты жаңағы нотаға түсті. Онан кейінгі уақыттарда жаңағы Латиф Хамиди, Ирзакович, Ахмет Жұбанов секілді қазақ музыкасының музыка зерттеушілері алғаш осы Абайдың әндерін одан бергі уақыттарда зерттеп бүгінгі күнге дейін жинақталумен келе жатыр. Жаңағы көбейіп 70 болып отырғаны бұл Абай әндерінің әртүрлі түрнұсқаларда жетуінен. Варианттары бар, яғни бір әннің бірнеше нұсқалармен айтылған, тіпті халық әндерімен де айта бергенде Абайдың сөзіне, бұл Абайдың сөзіне, Абайдың өлеңіне деген халықтың құрметі, халықтың бір ықыласы, соны жақсы көрген Абайдың әнін білмесе де сол Абайдың сөзін халық әндерімен айтып сол бойынша нотаға түсіп соның жаңа көбейіп 70-ге жеткен. Енді негізінде осы жерде бір нәрсе айта кеткім келеді. Мына биылғы Абайдың 175 жылдығына байланысты мемлекеттік тапсырыспен Абайдың үлкен академиялық жинағы қазір құрастырылып болып қалды. Жинақталып жатыр. Соның ішінде Абайдың әндерінде, Абай әндеріне де үлкен түсініктер беріліп,
қазір Абайдың нақ өзіне тиесілі деген 24 әні анықталды. Сол 24 әннің бір 7-8-і екінші нұсқамен кірді, екі нұсқа болып кірді, қалғандары тек қана сол бір нұсқадағы әндер. Ол әндердің барлығы Әрхам Ысқақовтың, жаңағы Абайдың інісі Ысқақовтың ұрпағы, сосын Кәкітайдың баласы, оның кейін Мәкен Мұхамеджанов апамыз, Тұрағұлдың қызы, сосын Жүсіпбек Елебековтің секілді, Қали Байжанов секілді орындаушылардың орындауында ғана әндерді біз кіргіздік. Енді бергі әншілерден Қайрат ағамыздың орындауында бір ән кірді, Тұрсынғазы ағамыздың орында бір екі ән ғана кірді. Қалғандарының барлығы тек сол Абайдың өзінің ұрпақтарының орындауында бердік. Бірақ түсініктеріне осы уақытқа дейін қанша ән Абайдікі деп жеткен, ол жаңағы мына фольклорлық қорларда сақталған аудио жазбалар арқылы, жаңағы нотаға түскен әндер арқылы, және бір түрінің, бір Татьянаның, бір сегіз аяқтың өзінің төрт түрі жеткен. Төрт түрі өзі оның ішінде бірнеше нұсқаға айналып кеткен. Осылай-осылай сегіз аяқтың бір 15 түріне кетіп шығып кеткен. Ал енді барлығын қосып есептейтін болсаңыз, Абайдың әні дәл бүгінгі кезде жүздің үстіне шығып кеткен де, Абайдың әні деп. Енді бұның барлығы халық әндерімен де, жаңағы Абайдың бір сөзі келесі бір әннің әуенімен айтылып кеткен, сонымен сөйтіп көбейіп кеткен. Әйтпесе енді қазіргі анықтап отырғанымызда Абайдың нақты 24 әні бар, 4 күйі бар деп отырмыз. Енді күйдің өзінде бертінгі уақыттарда табылды, соңғы уақытта тағы да бір күй бар екен деп жатыр. Енді оның барлығына бұл жалпы күй мәселесіне келген кезде өте біраз сақ қарауымыз керек. Жалпы Абай шығармашылығына келген кезде өте сақ қарау керек. Енді бірақ осы күнге дейін Абайдың жалпы мына музыкалық мұраларына байланысты жеке өзі арнайы екі ақ жинақ шыққан. 1954 жылы шыққан жинаққа 36 ән кірген. Мына 86 жылы айттым сәлем қаламқас деген жинаққа 65-68 деген ән кірген. Бұл яғни нұсқалармен бірге. Нұсқалармен барлығы кірген. Енді тіпті ол жинақтарға кейінгі заман композиторларының Абай сөзіне жазылған әндерді еніп кеткен кейде. Осындай нәрселер болған. Енді мына жинаққа қалға дәрімізше жаңағы нақты өз Абайдың өзі стиліне жаңағы жататын әндерді ғана анықтап алып, нақты сол 24 ән нұсқалармен алғанда сол 30-дан аса ғана әнді кіргізіп отырмыз. Ал енді осы жолы мен әкеліп отырған әндерімнің бірі жаңа ән «Өлсем орным қара жерсіз болмай ма» деген ән. Ол Әрхам Ысқақовтың айтуы бойынша жеткен, кезінде Латиф Хамиди нотаға түсірген. Қанша жыл тарихтың сыр сандығында жатқан мұраның табылуы қазақ үшін тоймен тең. Халыққа сауын айталық. Өлсем орным қара жерсіз болмай ма? Өткір тіл бір ұялшақ қыз болмай ма? Махаббат ғадауатпен майдандасқан, қайран менің жүрегім мұз болмай ма? Біреуге жай, біреуге тез болмай ма? Асау жүрек аяғын шалыс басқан, жерін табып артқаға сөз болмай ма? Еркін тиер сіздерге байқап қарау, екі күймек бір жанға әділетпей,
қаны қара бір жанмын жаны жарау. Адаммын оны дойлау, соқтық бала соқпақсызы жерде өстім. Маң мен жалғыз алыстам көне ойма. Тегінде Абайдың қалам тербемеген тақырыбы жоғау сірә. Ұлтпен қатар ұрпақ қамын ойлаған ойшыл бабамыз балаларын оқу білімге баулыған. Абайдың өз балалары да өлең жазып, айтысып, ән шығарып жүрген. Сүйер ұлың болса, сен сүй, сүйенерге жарар ол деген Абай бүкіл қазақ арқа сүйейтін адамзаттың Абайына айналды. Абай әндеріне арналған бүнгі хабарды ақынның атанаға көз қуаныш әнімен түйіндемекпіз. Шаңырағымыздан ән үзілмесін, ағайын. Алдын алған еркесі көкірегіне көбі жұбаныш гүлдені бой өлкесі жасында күтті дәметті бос көтті отқытарсың молда қонай үйретерсің әрнені медеветі бойы соны жаны тыныштық көрмеді еркелік кетті ер жетті не бітті еркелік кетті ер жетті не бітті ата көңіл жан баса бір артық өнер шықпаса ел танымай үй танып құр шаруасында ұқпаса үміті қайда сон ойла абайла үміті қайда сон ойла абайла болса сен сүй сүйінерге жарар ол сүйкімі жоқ құрмасыл бей сүйретініп өтер сол табылмас қайла ойбайла не пайда табылмас қайла ойбайла не пайда. Thank you.